сәлеметсің бе қымбатты оқушым бүгінгі 14 сабақта біз қорытындылаймыз осыған дейінгі өтілген тақырыптарды енді бірінші тапсырмада батсалтай алтай қорығының жануарлар әлемі балықтар қос мекенділер бауырмен жорғалаушылар және сүтқоректілермен әйгілі қорықта құстардың 191 тоқсан түрі бар олардың ішінде ақсары етелігі кәдімгі ақсары қарақұл балшықшы тоқылдақ және көкектер бар барлығын оқимыз енді теңсіздікті оқы дейді x 191-ден. Яғни, мына кіші белгісі кем не, не болмаса кем деп. x 191-ден кем, яғни 191-ден кішкентай сандар, иә? Сан өсін сызамыз, иә? Шешімдер жинағын жататын 10 сан жаз дейді. Шешімдер жинағы штрихпен белгіле. Яғни, 191-ден кіші сандар нөлден бастап 191-ге дейінгі яғни 1, 2, 3, 4, 0, 0, ден бастаймыз да 190-ға дейінгі сандарын солардың арасынан 10 санды жазып мен мына жерде жаза салдым сен оқушың өзің 191-ден кіші болатын сандарды жазсаң болады енді ыңғайлы бір жолын айтайын кейде ұмытып қалған жағдайда кіші болып тұрған кезде біз қай жағын белгілейміз сол жағын белгілейміз үлкен болып тұрған болса оң жағын белгілейміз яғни стрелка деп қабылдайтын болсақ стрелка қай жақты көрсетіп тұр сол жағын көрсетіп тұр келесі екінші тапсырмада өрнектерді жазып олардың мәнін тап енді қараймыз 220 мен 320 сандарының қосындысын 420 санына арттыр арттыр десе яғни біз қосамыз қосынды болса қосамыз енді алдыңғы сабақтарда айтқан едім мен бен пен 220 мен 320, 700, 180, 640, бен 220, 220, 700, 580, 640, 220 дегендер міне жақшада тұратындар міне осылар бізде жақшада тұрады жақшада тұрады енді екіншісіне қосындысынан азайт дейді азайт десе кеміт десе олар бізде азайту иә арттыр қосынды дегендердің барлығы бізде қосу, яғни мене өрнектердің барлығын жаздым, енді солардың мәнін табамыз. 220-ға 320 ны қосу үшін, 200-ге 300-ді қосам 500, 220-ға жүрманы қосам 40, 540. Енді 540-ға 420 ны қосу үшін, 500-ге 400-ді қосам 900, 40-ға жүрманы қосам 6. Жауабы болады, 960. Най жерде жақшанын ішінде енді 700-ге 100-ді қосам 800, сонда 80-ді қосам 880. Енді 880-нен 480-ді азайтатын болсам, 800-ден 400-ді азайтсам 400, 400. 80-нен 80-ді азайтсам 0. Сонда жауабы 400 болады. Мына жерде әрбір жақшаны жеке-жеке 600-ден 200-ді азайтам 400, 40-тан 20-ны 20. 20. 530-ға 30-ды қоссам, 560. Енді қараймыз, 400-ге 500-ді қосатын болсам, 900. 60-ға 20-ны қосатын болсам, сексен енді келесі ең соңғысында 680 жүз сексеннен екі жүз жиырма алты жүзден екі жүзді азайтатын болсам төрт жүз сексеннен ал енді сегіз ден қалай төрт жүз азайтамыз сегіз жүзден бірінші төрт жүзді азайтамын одан кейін алпысты азайтамын яғни сегіз жүзден төрт жүз алпысты азайтқанды міне жазып қояйын мынау төрт болады және алпыс болады сегіз жүзден төрт жүзді азайтатын болсам төрт жүз қалады одан алпысты азайтатын болсам үш жүз қырық болады міне барлық өрнектердің мәнін тауып жазды. өрнекті баған түрінде жаз және есепте дейді әрбір сабақта түсіндіріп келе жатырмын бірліктің астына бірлік ондықтың астына ондық, ондық жүздіктің астына жүздік жазылады не барлығын жазып қойдым енді түсіндіре отырып бірге орындаймыз сен оқушым видеоны тоқтатып қойып өзің шығарып көріп одан кейін салыстыру қарасаң болады мына жерде тоғызға сегізді қосамын он жеті жетісі түседі бірі ойда беске үшті қосамын сегіз ойдағымен тоғыз төртке екіні қосамын алты енді азайтқан кезде бірден тоғыз азайта алмаймыз сегізден бір қарыз аламыз он бір он бірден екі сегіздің орнында жеті қалды жетіден үшті 7 жетіден 4 азайтсам үш болады жетіден 6 азыйтсам бір болады мына жерде тоғызға тоғызды қосамын он сегіз бір ойда жетіге нөлді қоссам жеті ойдағымен сегіз беске екіні қоссам жеті келесі тоғыз жүзден үш жүз он жетіні азайту үшін бір қарыз 10 болады одан кейін мына жаққа бір қарыз аламын он болады да ортада тоғыз болады немесе басқаша айтатын болсақ тоғыз жүзді біз сегіз жүз қосу тоқсан қосу он бірлік қылып жазамыз иә сонда оннан жетіні азайтсам үш болады тоғыздан 8, 8 сегіз сегізден үшті азайтсам бес мына жерде дәл осылай бір қарыз мына жақтан аламын он болады бір қарыз мына жерде демек тоғыз болады мына жерде болады мына жерде болады қараймыз үш жүздік тоғыз ондық үш жүз тоқсан оған он бірді қоссам төрт жүз бір болады он бірден бес 9 алты тоғыздан төртті азайтсам бес одан кейін үштен тен азайтсам нөл нөл елу алты деп жазбаймыз сондықтан ол осылай қалады сегізге бесті қоссам он үш бір ойда тоғызға төртті қоссам он үш ойдағымен он төрт тағы да бір ойда енді жетіге бірді қоссам сегіз ойдағымен тоғыз енді қараймыз есептемей салыстыр дейді біз есептемей қалай салыстырамыз екі жағында да бірдей қосылғыштар бар иә үш жүз яғни біз үш жүз онға екі қосқанда көп бола ма үш жүз қосқанда көп бола ма әрине үш жүз енді төрт жүз теңгеден жүз сексен құртсақ көп болады ма алты жүз теңгеден жүз теңге құртсақ көп болады ма енді былай иә енді алты жүз екі жүз елуге алты қосамыз және екі жүз алпысты қосамыз алты жүз көп болады алты ден екі жүз сексен азайтқан көп бола ма жеті жүзден жүз сексен азайтқан мына жерде қараймыз бастапқы ақша деп ойлайтын болсақ жеті жүз теңге көп иә алты жүз теңгеден ал бірақ жарататын ақшамыз мына жерде тура сол айырмашылығы жүз болып тұр сондықтан айырмашылығы жүз теңге болып тұр сондықтан екеуі тең болады енді бесінші тапсырмада кесте бойынша өрнектер құр дейді бірінші кестеде қосылғыш қосылғыш яғни мына екеуінің ортасында бізде қосу болады шыққан мәнін жазып қоямыз енді қараймыз бірінші бізде көбейту амалы одан кейін қосу амалы тоғыз жердегі төрт көбейту кестесін жақсы білуіміз керек отыз алты алты жүзге қосатын болсақ алты жүз отыз алты алты жердегі бес отыз жүз сексенге қосатын болсақ екі 32-ні 4-ке бөлсек 8, 6-ны 5-ке көбейтсек 30, 2-ін қосатын болсақ 38. Осы шыққан сандарды кестеге жазып қойсақ болады. 4 жердегі 7 28, 900-ден 28 ді болсақ 872 болады. 3 жердегі 7 27, 500-ден 27 азайтатын болсақ 473 болады. 82-ге 18-ді қоссақ 100, екі жердегі 8, 16, 116 жүзден болсақ 84 болады осы шыққан сандарды екінші кестеге жазып қойсақ болады енді алтыншы тапсырмада мәтінді оқы сұрақтарға жауап бер барса келмес қорығы қызылорда облысы арал ауданында орналасқан қорықта өсімдіктердің 278 түрі бар екінші міне жаздық жерге барса келмес қорығында 278 деп екінші наурызым қорығы қостанай облысы наурызым және әулиекөл аудандарында орналасқан қорықтағы өсімдік түрлерінің саны барса келмес қорығындағы өсімдіктерден төрт жүз артық дейді яғни наурызымдағыны табу үшін 278 жүз жетпіс сегізге төрт наурызым қорығы шығады ал енді барлығын екі қорықта барлығы қанша бар екенін табу үшін осы шыққан мен барса келместі, барса келмес екі жүз жетпіс наурызым алты барлығын қосатын болсақ тоғыз бес болады сосын сұрақтарға жауап бер деді наурызым қорығында алты жүз түрі ал барлығы тоғыз түрі бар деп жазып қойдық енді келесі кесте бойынша теңдеу құрып оны шеш дейді яғни бос тұр көздерге біз x белгісіз деп алатын болсақ онда бізде не болады мынау бірінші теңдеуіміз болады иә яғни міне екеуін қосамын да өйткені қосылғыш қосылғыш деп айтып тұр ғой мынау бізде екінші теңдеу болады міне жаздым 320 жүз жиырма қосылған икс тең алты жүз елу алты икс қосу сексен жеті тең бес жүз сексен жеті жеті жүз сексен қосу сексен тең сегіз жүз енді не істейміз қосылғыштар белгісіз қосылғыш болған кезде ол әрқашан қосындының мәнінен екінші қосылғышты азайтамыз міне азайту арқылы таптық тексеруі орындадық енді екінші жақ, екінші кестедегі теңдеуге қараймыз белгісіз орындарға X қойып мынадай үш теңдеу жазып аламыз енді бұл жерде белгісіз азай, азайтқыштың орнында болған кезде азайту азайту болып қалады яғни белгісіз екінші орында иә азайғыштың орнында болған кезде азайту қосу болады міне сол ережелерді қолдана отырып теңдеулердің мәнін бәрін тауып тексеруін жазып орындап қойдық ал сен оқушым видеоны тоқтатып қойып өзің шығарып көріп одан кейін барып менікімен салыстырсаң болады сегізінші тапсырмада сандар қатарының заңдылығын тауып оны жалғастыр келесі үш санды ата дейді яғни мынадай тапсырмалар алдыңғы сабақтардың әрқайсысында бар Қараймыз, қандай заңдылық байқап тұрмыз? 202, 303, 404. Ортасында тек қана нөлдер. Ал екі жағында бірдейсандар. 2, 3, 4. Демек, келесі 5 болады, иә Ортасында нөл, 505. Келесі сан 6 болады. Ортасында нөл, 606. Келесі сан 7 болады. Ортасында нөл, сонда болады 707. мына жерде, нөл соңында тұр. Алдында бір- 2-2-3-3, демек келесі болады 4-4, соңында 0-440. Одан кейін 5-5, соңында 0-550. Одан кейін 6-6, соңында 0-660. Енді, одан кейін 8, мен жүрде 9 дейді. 9-да бұлай деп тұр. Орын болғанды мен үстіне жазында берілген. Астында жаңыз өрнектің өзі шарты тұр. 320 мен 120 сандарының қосындысына 540 санын қос айттық я? мен бен пен деп тұрса иә мыналар бізде не болады осы жақшаның ішінде болады 540 пен 120 сандарының айырмасынан айырмасының қосындысына арттыр деп тұр одан кейін найкеу тағыда жақшада болады одан кейін мына тағыда да жақшада болады енді не істейміз осыларды есептейміз ауызша есептесек те жазып өзің есептеп қойсаң да болады дөңгелектенген бүтін сандар енді құрастырылған өрнектердің қайсысы сызбаларға сәйкес келеді соны толтырып жаз дейді қарайықшы мына жердегі сызбаға міне үшінші тұрғаны бы сы мына жердегі жасылмен тұрған сызбаға сәйкес келеді яғни 540 жүз мың азайту жүз жиырма мың төрт жүз жиырма мың қосу жиырма мың одан кейін шыққан сандарды қосамыз ал енді бірінші сызбаға қайсысы сәйкес келеді егер қосыл ә, бірінші ба асы сәйкес келеді деп айтсақ болады яғни бірінші мына жерге керісінше төрт бес жүз қырық мыңды жаза саламыз да мына жерге үш жүз жиырма мың жүз жиырма мың деп жазамыз сонда мынаған асы сәйкес келеді мынаған б сәйкес келеді келесі тапсырмада оныншы тапсырмада былай дейді санды өрнектердің мәндері бойынша кестедегі сөйлемді тап мен қазір бірінші шығарылу жолын түсіндірейін ал сен оқушым өзің видеоны тоқтатып қойып өзің шығарып көріп қандай сөз шыққанын тексеріп көріп одан кейін барып қана ә, менікімен салыстырсаң болады бірінші біз не істейміз тапсырманың орындалу шартын түсіндірейін 240 жүз қырықтан екі жүз он жетіні азайтамыз мәнін жазамыз 23. сосын мына астында тұрған кестеге қараймыз да жиырма деген жерге қандай әріп сәйкес келеді екен т деген әріп сәйкес келеді яғни міне біріншісі т иә yeah? қазір осындайбыз мысалы екі жүз отыздан екі жүз жиырма тоғызды азыйтсақ бір бірге қандай әріп сәйкес келеді а Та осылай біз жазып шығамыз бәрін толтырып шыққан кезде сен қандай сөз шығатынын қарап тексеріп көресің егер дұрыс оқылатын сөз шықса барлық мысалдарың дұрыс шықты егер дұрыс оқылмаса онда мысалдардан бір жерден қате кеткен болуы мүмкін қайтадан өзіңді тексеріп көре ғой және мен осы өзім орындағанымды менікімен салыстырсаң болады егер сен барлығын дұрыс шешетін болсаң онда сенде табиғатты қорғау деген сөз шығу керек яғни қайталап айтамын не істедік барлық мысалдарды шығардық сол мысалдарда шыққан сандардың мәніне сәйкес келетін әрбір әріптерді мысалға сегіз шықса оған е деген әріп сәйкес келеді он тоғыз шықса ө деген әріп жиырма шықса с деген әріп деген сияқты бәрін былай толтырып мен жазып шыққан кезде менде таби міне табиғатты қорғау деген сөз шықты сөз тіркесі шықты осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды